Қостанайда батпақ қара көтерілісінің 95 жылдығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Облыстық мәдениет басқармасы ұйымдастырған бұл жиынға тарихшылар мен өлкетанушылар қатысты. Бас қаладан келген ғалымдар тарихи көтеріліске қатысты тың деректерді ұсынды. 80 мыңға жуық адам қатысқан Қостанай округіндегі батпақ қара көтерілісіне биыл 95 жыл толады. Осыған орай ұйымдастырылған конференция жаңа Қазақстан қоғамын құру жолында тарихи сананы сергітіп, ұлттық рухтың қайта көтерілуіне мүмкіндік береді. 1929-31 жылдар аралығында елімізде күштеп ұжымдастыруға және көшпелі халықтың ғасырлар бойғы жүйесіндегі өзгерістерге қарсы 370-тен астам қарулы көтерілістер болды. Сол бір кезеңнің оқиға шындығы көптеген жылдар бойы бұрмаланып келді. Бүгінгі таңда осы оқиғалар туралы ұрпақ жадында қалдыру үшін еліміздің тарихын одан әрі зерттеп, насихаттауға қажеттің бәрін жасауымыз керек. Батпақ қара қозғалысы Қазақстандағы ең ірі халықтық көтеріліс. Бұл рудың ғана емес, батпақ қара, торғай, қарсақпай, ұлытау, жезді, жарқайың, есіл, атбасар, меңді қара, қарабалық аудандары мен Қостанай қаласы халқының наразылығы. Бұл ұлттардың кеңестік отарлауға қарсы жасаған интернационалдық ерлігі. Конференцияға қатысушы ғалымдар осындай пікірде. 1929-1931 жылдары Қазақстанда орнынған халық көтерістерін әлі күнгі дейін саяси, ғылыми, теориялық тұрғыдан дұрыс бағаламай жүрміз. Жинақты айтар болсақ, олар мәнді белгілер бойынша біріншіде нағыз азамат соғысы, ресми билік пен мемлекет құраушы ұлттың арасында аса күрделі қайшылық орнығып, оларды қарулы күреспен тезге салуға тура келді. Екіншіден, қолына қалу алған халық жер, билік, саясат мәселелерін ұлттық мүдде тұрғысынан шешуді талап етті. Облыстық тарихи өлкетану музейі конференция келушілеріне арнап көрме залын дайындаған. Мұнда батпақ қара көтерілісінің тарихынан сыр шертетін экспонаттар бар. Амангелді Имановтың ұрыс үстіндегі суреті, көтеріліске қатысқан ерлердің қару жарақтары, мыңбасы болған Ыбырай Атамбековтің оқшантайы көрермен назарына ұсынылған. Батпақ қара көтерілісі 1929 жылы 1-9 қараша аралығында болды, яғни батпақ қара жерінде. Бұл көтеріліске көтерілістің басталу себебі ұжымдастыру және мал мүліктерді тәркілеу болды. Соған қарсы азаматтар қарсы көтеріліске шықты. Яғни көтеріліске 530 адам қатысқан. Осы жерде бізге арнайы конференцияға көрме қойылды. Бізде музей қорында сақтаулы осы барлығы құжаттар. Яғни ол кездері музейден басқа Торғай жерінен, Амангелді жерінен алынған. Сонымен қатар тапсырған адамдардың да осы біздің музей қорында сақталған. Бұл іс-шара төл тарихымызды танып білу мақсатында ұйымдастырылған. Өйткені тарихын таныған ұрпақ тәуелсіздіктің қадірін білер анық. Ақбота Дүйсенбай, Алексей Сытник, Қостанай телеарнасы.